Алдағы 15 жыл ішінде Астана екі есеге үлкейеді. Есілдің оң және сол жағалауында керемет ғимараттар бой көтереді. Ал 2 жылдан соң Экспо Сити жобасы өз мәресіне жетеді. Олай болса, бүгінгі тақырыбымыз Астана сәулетіне арналмақ. Жалпы бұл салада қандай жаңа инновациялар пайда болуда. Сонымен қатар қаланың ішіндегі ақылды қала жайлы әңгіме қозғаймыз. Ал бүгінгі таңда жас инноваторлар қандай өз жобаларын ұсынып жатыр? Осы және де өзге де сауалдарға бүгінгі бағдарлама аясында жауап береміз. Мен Нұрсұлтан Біләл, бұл ақылды қала бағдарламасы. Армысыздар. жылдан бастап Қазақстанның дәл ортасындағы қала аса жылдамдықпен өзгере бастады. Жыл сайын Астананың көлемі 100-150 метрге кеңейіп келеді. Қаладағы сәулетті ғимараттар әлемдік деңгейдегі талантты шеберлердің ең озық деген идея жоспарлары бойынша салынған. Солардың бірі британдық сәулеткер Норман Фостер, Бейбітшілік және келісім сарайы, Хан шатыры сол кісінің туындысы. Дегенмен Астананың бейнесін қалыптастырып, оған рух беріп отырған басты адам елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев. Барлық жоба жоспар мемлекет басшысымен келісіледі. Астана бұл әртүрлі мәдениет тоғысқан қала. Ондағы сәулет өнерінде шығыс пен батыс сәулеті үйлесімін тапқан. Қала нышаны Бәйтерек монументі, Хан шатыр сауда ойын-сауық орталығы, Хазрет Сұлтан мешіті, Тәуелсіздік сарайы. Осының бәрі екі түрлі мәдениеттің тоғысуының жарқын мысалы. Осы жылы Астананың 2030 жылға дейінгі бас жоспарына түзетулер енгізілді. Жобаны әзірлеуші сәулет және қала құрылысы басқармасы және Астана қаласының бас жоспары ғылыми зерттеу жобалау институтының өкілдері жоспарды қоғамдық талқылауға ұсынған болатын. Бұл 2001 жылғы 15 тамызда бекітілген Астананың бас жоспарының екінші түзетілуі. Бас жоспарды түзету қажеттілігі 2017 жылы Астанада Экспо көрмесінің өтуіне байланысты туындаған көрінеді. Корректировка вызвана тем, что с изменением месторасположения генерального плана. Астананың инженерлік және көлік инфрақұрылымын қайта қарау және өзектендіру, жасыл квартал, жаңа темір жол вокзалы, жаңа екі автовокзал секілді әрі нысандар құрылысы қала құрылымына айтарлықтай әсер етеді. Сондықтан аталмыш түзетулерді міндетті түрде енгізу керек. Біз тұрғындардың жайлы тіршілік ортасын жетілдірудің басты бағыттарын есепке алдық. Экологияға көп көңіл бөлінеді. Аталған жұмыста және оны іске асырудың келесі деңгейлерінде білікті тұлғалар мен қала тұрғындарының барлық талап тілектері назарға алынды. Вызвана на современные условия данной территории. Жаңартылған Астана қаласының бас жоспары ақылды шешімдерге толы. Бұл көлік жолдары мәселесіне, қоғамдық көлік немесе тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының дамуына тоқталар болсақ та байқалады. Город можно сравнить с человеческим организмом, да? Он рассказал, например, про лицо, как бүгінде көптеген қалалар мен мегаполистердегі проблема көлік мәселелерінің шешілмеуі. Біз әлемдік тәжірибені зерттедік және ең үздігін өз қаламызда пайдалануға ниеттіміз. Бізде ішкі үздіксіз кіші көлік айналымы 8 сызықты бағдаршамсыз жол болады. Осының арқасында Астананың орталық ядросының кезгелген нүктесіне жылдам жетуге мүмкіндік туады. Қала орталығына тез кіру және одан тез шығу үшін бір жақты жолдар пайда болады. Ауысып отыруға арналған терминалдар, адамдар бір көліктен екінші көлікке ауысатын көп қабатты паркингі, жалға беретін жері, тұрақтары, велосипедтері бар көп сатылы ғимараттар салынады. Сумен жабдықтау жүйесіне келер болсақ, бүгінде қаланы Астана су қоймасы сумен қамтып отыр. Екінші су көзі Ертіс Қарағанды каналы болады деп жоспарланып отыр. И достроить те нехватающие подстанции, которые, соответственно, что люди увеличиваются и потребление тоже увеличивается. Елорда шаңырағы астында қала ішіндегі қала пайда болмақ.
Онда жыл бойы жаз болады. Жасанды құмдақ жағажайы бар бассейн жұмыс істейді және экзотикалық пальмалар шешек атады. Бұл Астанаға келетін қонақты өзінің ерекшелігімен еріктірер жоба. Астананың шұғыл континентальды суық ауа райына төтеп беретін қала болмақ. Батығайдың көлемі сәулетшілердің айтуы бойынша 2 шақырым шеңбер жерді алады. Бұл Ұлыбритания астанасы Лондондағы мыңжылдық күмбезін екі есе орап алатын алып аймақ болмақ. Жабық қала бұл тек климаттық жағдайларда шешу ғана емес, сонымен қатар жоғарғы технологиялардың, заманауи экологиялық үлгілердің және ғасырлар тереңіне кететін қазақ халқының салт-дәстүрінің біте қайнасуы. Ендіше іске асуға дайын тұрған жоба жас елордамыздың тарихи мәдени айғағы ғана емес, индустриалды инновациялық дамудың баспалдағы болады. Жаяу жүргіншілерге арналған жер асты және жер үсті жолдар жолдағы апаттық жағдайларды екі есеге қысқартатын көрінеді. Осыдан болар Қазақстанның түкпір-түкпірінде көптеген дәл осындай жобалар бой көтеруде. Дәл осы тақырыпта Қытайдан келген қандасымыз керемет жоба ұсынып отыр. Ол елорда сәулетінің дамуына өз үлесімді қоссам дейді. Астанамыздың дамуына, сәулетінің көркем әрі қауіпсіз болуына жастар да өз жобаларын ұсынуда. Назарбаев университетінде қызмет ететін жас маман Сәрсенбек Хаскен аялдама мен жаяу жүргіншілерге арналған жолдарға байланысты өзінің инновациялық жобасын сәулет және қала құрылысы басқармасына ұсынбақшы. Жас инноваторлар жайлы бағдарламаның келесі шығарылымдарында толық баяндайтын боламыз. Жалындаған жастар демекші. Астана қаласының бас жоспары ғылыми зерттеу жобалау институты жалындаған жастардан зор үміт күтеді. Өйткені қазіргі жас мамандар ертеңгі күні басталған жұмысты мәресіне жеткізетін болады. Солардың бірі Олжас Қапабаев. Ол Қытайдың Шанхай қаласындағы үздік жоғарғы оқу орындарының бірі Тонзи институтында болашақ халықаралық стипендиялық бағдарламасы бойынша 6 жыл білім алған. Елімізде жас мамандар үшін бір жағдай жасалып отыр десек болады. Мен өзім осы Астана қаласының бас жоспары ғылыми зерттеу жобалау институтында студенттік кезімде тәжірибе жинау мақсатында жұмыс істедім. Ал жоғарғы оқу орнын Қытайда аяқтағаннан кейін елімнің астанасының дамуы мен сәулетінің көркеюіне үлесімді қосқым келді. Жұмысқа деген құштарлығымды байқаған басшылық мені сүйікті жұмысыммен айналысуға шақырды. Елімнің бас қаласы Астананың сәулет өнеріне қосып жатқан үлесім ертеңгі тарих екендігін сезіну әрине ғажайып күйге жетелейді. Алдағы азғана жылдың ішінде бас қаланың басты нысаны Экспо Сити болғалы тұр. Экспо 2017 халықаралық көрмесінің нысандары олимпиялық шаһар негізінде құрылады. Мұнда 5 миллион адамға арналған инфрақұрылым салынады. Мұндай ерекше сәулетті құрылыс Экспо 2017 нышаны болып қана қоймай, әлем сәулет өнеріндегі жәдігерлер қатарына кіреді. Астананы жетілдірудің тағы бір жоспары теміржол вокзалын оң жағалаудан сол жағалауға ауыстыру. Жаңа орны Экспо Сити маңындағы алан болуы тиіс. Ал осылардан бөлек әуежайдың жаңа терминалы салынып, дамыған көлік тасымалы логистикасын ұйымдастыру жоспары да бар. Ол автобус тасымалы, жерасты монорельстік көлік, жоғары жылдамдықтағы темір жол айрықтары. Я сейчас являюсь главным архитектором проекта. Мен қазір нөмірі екінші бас жоспар шеберханасында жобалардың бас сәулетшісі болып қызмет атқарамын. Бізде Астана қаласының бас жоспарына өзгертулер мен толықтырулар енгізуде біршама жұмыстар атқардық. Айта кету керек, бұл өзгерістер Астанамыздың шын мәнінде ақылды қалаға айналуына үлкен үлес қосады. Мысалы, дүние жүзіндегі мегаполистердің басты проблемасы көлік жолдары, логистикасы. Біз бұл мәселені барынша шешуге тырыстық. Біздің жоспар іске асқан кезде біз Астананы ақылды және әлемдегі инфрақұрылымы мен инновациялары дамыған қала деп сеніммен айта аламыз. Жаңа елордада өткеннің бай мұрасы мен қазіргі заманның таңдаулы жетістіктері үйлесімін тапқан сәулетші шеберлердің сендіруі бойынша бұл ғаламат ойдың тек қана бір бөлігі. Таяудағы келешекте жас елорданы жер бетіндегі әсем қала даңқы күтіп тұр. Елордамыздың дамуында әр кірпіш өз тетігіне қаланады деп біз кәміл сенеміз. Сіздермен бірге болған Ақылды қала бағдарламасы. Амандықта жүздескенше. We'll be right back.